Ауданда тұрғындардың әл-ауқатын артыруға ерекше мән берілген. Алдымен халық игілігі үшін инфрақұрылымы дамыған жайлы орта қалыптастыру міндеті қойылды. Бүгінде 30 елді мекеннің 17-сі орталықтандырылған су жүйесіне қосылған. Бұл аудан халқының 92,5% құрайды. Қазірдің өзінде Нұрбұлақ және Жүрейік ауылдарын сумен қамтамасыз етуге қаражат бөлінді. Қайыңдысай, Тоқмансай ауылдарына су тарту үшін жобалық сметалық құжаттар дайындауға жерасты суының қоры іздестірілуде. Биылғы жылы 5 елді мекеннің газдандыру жұмыстарын қолға алдық. Оның ішінде 3 елді мекенді өткенде өздеріңіз көрді, өңір басшысының бастамасымен келіп, сол 3 елді мекенді газдандыру жұмыстарын жүзеге асырылды. Биылда сол жақсы үрдіс жалғасын тауып, осы жыл қорытындысына тағы да қосымша елді 2 елді мекен, ол Сарықабда, Малғарқы елді мекендерін газдандыру жұмыстарын аяқтайтын боламыз. Соның нәтижесінде біз 97% ауданның газбен қамту жұмыстарын нәтижесін көрсетуге толық мүмкіншілік бар. Аудан орталығында соңғы 3 жылда 20 көшеге жөндеу жүргізілді. Оның тең жартысы биыл асфальтталды. Мен мына Иманов көшесінің тұрғынымын, өзім Асхат. Мына қазіргі жұмыстың жүруіне өзім көңілім толық. Енді қарқынды жұмыс жүріп жатыр деп те айтуға болады. Мына суағар жасап жатыр, мына асфальт салып жатыр. Биыл алғаның жұмыстарына өзім көңіліміз мықты толық. Әйтеуір жүргенде бұрындар балшыққа батып, шоқалақ былай да былай жүре алмайтын едік, машинадан машина қалмай. Ал қазір мына таңдарда тіпті мына жолды көргенде көңілің жай табады. Сонымен алғадағы 70 көшенің 35-ine тас жол төселді. Биыл 9 көшені абаттандыруға жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы арқылы 360 миллион теңге бөлінген. Жобаларды жүзеге асырудың арқасында 50 жергілікті тұрғын жұмыспен қамтылды. Ал өңірлерді дамыту бағдарламасы аясында 63 миллион теңге қаражатқа Есет Батыр көшесі жөнделді. Асфальт төсеуден басқа бұл жерде суағарлар қарастырылған және жаяу жүргінші жолдар қарастырылып тұр. Бұл жұмыстар қазіргі таңда атқарылуда, осы жетіде аяқталады деп жоспарлап отырмыз. 5 жылға бізде биылғы жылы жобалық сметалық құжаттама даярланды, 12 көшеге асфальт жабындысымен қамтамасыз етуге. Сонымен қатар барлық осы жаңадан салынып жатқан көшелерімізге және де мына әлеуметтік нысандар, 5 мектебіміз бар, соларға жаяу жүргінші жолдарға жобалық сметалық құжаттама даярланды. Өмір сапасын жақсарту жас мамандарды көптеп тартуға ықпалын тигіз. Осы жылы дипломмен ауылға мемлекеттік бағдарламасы аясында ауданға жұмыс істеуге 53 қыз жігіт келген. Оларға көтерме жәрдемақы мен баспана алуға пайызсыз несие берілді. Жас мамандардың бірқатары аудандық ауруханада еңбек жолын бастапты. Жас мамандарға ұсынысым мен жалпы оқу бітіргеннен кейін аудандарға, ауылдарға барып жұмыс жасаса, жалпы тәжірибе жинақтайды бір жағынан отбасы жағдайына да тиімді жағдайлар қарастырылған. Екі ай бұрын жас дәрігер жаңа баспананың кілтін алды. Жалпы ауданда тұрғын үйдің құрылысы қарқынды. Қазір мұнда нұрлы жер бағдарламасы аясында көп қабатты үй салынып жатыр. 60 пәтерлі баспана алдағы көктемде пайдалануға беріледі. Қазіргі уақытта алғау аудан бойынша 1,5 адам тұрғын үй очередінде тұр. Кезегінде тұр. Құрылыс монтаж жұмыстары жоспар бойынша жүргізілуде. Жоспар бойынша ендігі жылдың көктемінде бітіреміз деген жоспардамыз. Және де алдағы уақытта осы жерден тағы да мына участоктен 2-5 қабатты 60 пәтерлі үй тұрғызылу жоспарлануда. Және де алдағы уақытта жобалар жасаймыз деген ойдамыз. Аймақта ауыл шаруашылығы дамып келеді. Алдағы уақытта Қарабұлақ ауылында құс фермасы ашылуы мүмкін. Ал Амангелді елді мекенінде үлкен аграрлық құрылым жұмыс істейді. Шаруашылықтың 4000 гектардан астам егістік, 7000 гектар жайылымдық жері бар. Серіктестік иелігінде 1000-ға жуық ірі қара, 700 бас жылқы бар. 3000 басқа арналған бордақылау алаңы ашылған. Негізінен асыл тұқымды Әулиекөл сиырын өсірумен айналысады. Шаруашылық ауыл азаматтарын тұрақты жұмыспен қамтамасыз етіп отыр. Бүгінгі таңға шаруамыз жаман деп айтуға болмайды. Өткен себебі жылына өзіміздің қойған планымыз бойынша малды бұзаулатуы, жылқыны құлындатуы өзінің керекті проценттеріне келеді. Өткен себебі 80%-ке дейін бұзау аламыз. Қазіргі бүгінгі таңға бүкіл малды өзіміздің
өсірген жемменен тамақтандырамыз. Өзіміз шөбін өзіміз жинаймыз, жемін өзіміз, барлығы өзіміз тамақтандырамыз. Ал бұл Бестамақ ауылындағы діни оқу орталығы, медреседе заманауи оқу кабинеттері, мәжіліс залы, медбике бөлмесі мен кітапхана бар. 250 оқушыға шақталған білім ұйымында қазіргі таңда 160 адам діни сауатын ашуда. Келешекте бұл енді негізі мынау да осында 3-ші қабаты көтеріліп, мына спорт залына тұтасталып кетеді. Бұл келешекте 250 орынды қыздар бөлімінде қалады. Бұл оқу орнымыз келешекте қаланың іргесінде, Ақтөбе қаласының іргесіндегі 1000 орынды қосылып жатырмыз. Проектісі бәрі болды. Құдай қаласа, содан мемлекеттік неден өтсе, экспертизадан өтсе болды. Ерте көктемде оны бастаймыз. Ол біткеннен кейін бұл жақтан ұл балдарымыз бәрі кетеді, бұл жерде қыз балдарға арнайды. Мынаның барлығы сол қыз балдарға ыңғайластырып салынып жатқан. Жатақханасы ортасында болсын, оқу корпусы, спорт залы қоршап тұрсын деп жасалған. Болашақта медресе ауласы ботаникалық баққа айналады. Аймақта экзотикалық өсімдіктер жайқалып өсетін болады, дейді мамандар. Гүлдана Байқызы, Николай Сырбов, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.